Жаңа жылда жұрт байланыссыз қалмайды. Ақпарат және коммуникациялар министрі мереке күні ешкімнің ұялы телефоны байланыстан ажырамайды деді. Депутаттар 31 желтоқсанда имей коды тіркелмеген миллиондаған адам бір-бірін жаңа жылмен құттықтай алмай қаламы деп алаңдайтынын айтты. Себебі 1 қаңтардан бастап абонентті құрылғыны міндетті түрде тіркеу туралы ереже күшіне енеді. Осы талапты орындамағандар байланыссыз қалуы мүмкін. Ал елімізде қолданыстағы 26 миллион ұялы телефонның 14 миллионы ғана тіркелген екен. Аз уақыт қалса да адамдар асығар емес, дейді ақпарат министрі. Негізі, әрбір абонент құрылғыңызды тіркеу үшін жеке сәйкестендіру кодыңызды жазып, жіберіңіз деген хабарлама алған. Егер базада имей код тұрса, полицейлерге ұрланған телефонды іздеп табу оңай болады. Және бұл контрабандантты тоқтату үшін керек. Қытайға барасыз, Ресейге барасыз, шетелге барасыз. Өзіңізбен бірге 100 шақты, 150, 200 телефон алып келесіз де сатасыз. Телефонмен байланысты қылмыс көп. Ол бір жағы. 80 бүкіл жастарға 16-тан төмен балаларға қылмыстың қатысы 80% осы телефонмен байланысты.